Сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге өте керемет фериді қалай экономдайтын жолын көрсететін боламын. Және де дәл осылай жасасаңыздар, сіздердің фериларыңыз тиімді әрі көпке жететін болады. Мысалы, бір феридің өзі ұзағымен 1 айға немесе 10 күнге жетеді. Сондықтан дәл осылай жасасаңыздар, сіздерге өте пайдасы да көп, және де ыдыс-аяқтарыңызды тап-таза етіп жуатын болады. Біздер кәдімгі ыдыс-аяқ жуатын қалаған фери болсын, кез келген жаңағы ыдыс-аяқ жуатын жаңағы сұйық осындай сабындың үстіне 2 ас қасық тұз саласыздар, және де ас содасы, және де уксус қосып, су қосып жақсылап араластырып, өздеріңіздің феридің босаған ыдыстарына, қалаған ыдыстарыңызға салып жуа берсеңіздер болады. Және де бұл фериді менде жаңа фери емес, енді кәдімгі үлкеннен алып қойғам, енді ол бітуге жақындағаннан кейін дәл осылай жасап қойып жатырмын. Міне үстіне су құйдым, ешқандай да қорықпаңыздар, тұзды міндетті түрде еру керек, сосын барып өздеріңіздің қалаған ыдыс-аяқ жуатын осылай посудаларыңызға құйып жуа берсеңіздер болады. Мен бұл әдісті, және де лайфхак дейді ғой, соны мен интернет желісінде көріп қалғам, сіздермен бөлісуді жөн көрдім. Көбіңіз білетін шығарсыздар, немесе білмейтін де бар шығар арасында, сондықтан сіздерге бөлісуді жөн көрдім. Және де каналымда міндетті түрде тіркеліп, лайк басып кетсеңіздер. Міне, мына жерде менде ыдысымның түбі жаңағы қарайып қалған, мен оны феримен кетіре алмағанмын. Енді осылай істеп көрдім, және де өте әппақ әдемі болып шыға келді. Себебі ішіндегі содасы, уксусы, жаңағыдай тұзы өте жаңағыдай түбіндегі қап-қараларды кетіруге көмектесетін болады. Бір ысылап жіберсеңіздер, міне қазір тап-таза болып шыға келеді. Міндетті түрде сіздер де осылай жасап көрсеңіздер, сіздерге де пайдасы тиетін болады. Көріңіздер, жасап әйел қыздар, және де сіздердің фериларыңызға және де эконом болады. Көп үнемдейсіздер. Мен көбінесе қазір ферилардың өздері сұйық болып шығып жатыр. Оның оригиналы бар ма білмедім. Сондықтан қазір сіздер дәл осылай жасап көріңіздер, міндетті түрде жасаңыздар. Менің ыдысым қазір тап-таза әппақ болып шыға келді. Міне түбінде ешқандай да қап-қара қалған жоқ. Міндетті түрде жасап көріңіздер, және де жасап дайындап қойыңыздар. Көп үнемдейтін болады. Достар, менің каналымды қолдап, лайк, комментарий қалдырып кетсеңіздер, және де келесі видеомда кездескенше сау болыңыздар.